Сәлеметсіздер ме? Барлық әңгімелер айтылды. Мен тек қана осы Қытайда қамалған қазақтар лагер деп жатырмыз. Қытайдарға қысым, қазақтарға қысым күшейді деп жатырмыз. Сонда жалпы Қытайдағы сол лагерлердің жалпы жағдайы қалай? Не үшін болып жатыр дегенде біз ресми түрде осы атажұрттың атынан осындай бір нақты өзіміздің жинаған мәліметтерімізге негізделіп бір зерттеудің бір жобасын айтып көрген жоқпыз осы уақытқа дейін. Сондықтан кішкене тағат сақтап тыңдаңыздар, өйткені біздің сөйлейтін адам көп, факт беретін адам көп, бірақ уақытымыз тығыз болып тұр. Сондықтан және бір жағына біз не үшін бәрін айтып түсіндіріп жатырмыз? Себебі бізде зерттеушілер бар шетелден келген, олар бастан аяқ көру керек, басты барлық барысын көру керек. Сол үшін біз бірден-бірден осылай амал жоқ айтып жатырмыз. Енді мен лагерлер туралы ғана айтайын қысқаша. 2007-2009 жылдардан жылдарда бастап жаңа ұйғырларға жаныштаудан бастау алған бұл қырғын басталғаннан кейін аралықта осы 2017 жылға дейін 10 жыл аралығында мынау осы жаппай қазақтарды және жергілікті халықтарды қамау туралы дайындық жұмыстары жүргізілді білесіздер. Мысалы мешіттерге жаңағы ұзын арқан кең тұсау жол беріп қойды, немесе мешіттерге кірген адамдардың барлығын есікте отырып алып тізімдеудің өзі сол қазақтарды лагерге кіргізудің дайындық жұмыстары болатын. Сол жердегі жергілікті халықтарды және жалпы беттік қазақтарды бүкіл енді қазақтарға емес сол жердегі жергілікті халықтарды тегін денсаулық тексеруден өткізудің өзі жаңағы жалпы Шинжаң бойынша жалпы гендік архив базасын жасау соған дайындалды. Цифрлы технологияны пайдаланып жаңағы азаматтық куәлікті жаңартты. Оның өзі сіздің бет пішініңіз, саусақ бедеріңіз, дауысыңыз, көз нұрыңыз, өзгешеліктеріңіздің барлығын біртұтас басқаратын жаңағы бақылау жүйесін құрып шықты. Осы сияқты көптеген нелер бар, мен кішкене қысқартып айтайын. Және күшті құрылымдардың көлемін көбейтті. Мынау көмекші сақшы, қарулы сақшылардың күшін көбейтті. Бақылау камералар барлық жерде көбейді, бұрыш-бұрышқа дейін. Өдеген қытай тілді мамандар жұмысқа келді, қазақ кадрлар артық сапқа өтті. Шалғай ауылдарға қуылды және темір қақпалар біздің әлгі каунтинг деген сақшылардың күзет үйі, оның 500 метрге дейін салынуы, соның өзі, соның бәрі жаңағы лагерлерді ашылудағы дайындық жұмыстар. Және район қызметінің жандануы, район қызметін түсінесіңдер ғой, жаңа районды басқару, әрбір район бойынша басқарылады Қытайда, сол қызметтің жандануы, яғни семья бастайын үй аралау көбейді, өденген жалпы беттік адамдардың паспорттарының жиіп алынуы 2016 жылы, осының барлығы лагерлер ашылуында дайындықтар болатын. Енді мен лагерлер туралы айтайын, жалпы лагердің орны, ішкі құрылымы, сыртқы құрылысы, адам саны, ішкі шарт жағдайы, үкімет қызметкерлерінің жұмыс тәртібі, лагерлерді бұрыстас басқару системасы, тұтқындарды жазалау, қинау, межу технологиясы, құпия құжаттары деген көп деген мазмұндарды өз ішіне алады. Адамдардың тағылған кінәсіне, дәрежесіне, жағылған жаңа күйесіне қарай, қылмысына қарай пугуан, янгуан, чангуан, жеңіл, қатаң, ауыр деп үш топқа бөлінген екен. Адамдардың жынысына, жасына, денсаулық жағдайына қарай әйелдер лагері, ерлер лагері, балалар лагері, яғни жетімханалар, әке шешесі бірдей лагерге кіріп кеткендер, немесе әке шешесінің біреусі кіріп, біреусі сыртта қалса да, бұл қылмыскер отбасы саналады Қытайда. Жаңағы күмәнді отбасы болғандықтан сол қылмыскерлердің отбасындағы балалар дұрыс жолға тәрбиелеу, жастайынан коммунистер ғып тәрбиелеу үшін, мұрагер тәрбиелеу үшін сондай жиіп алу лагерлері көптеп ашылған Қытайда, жетімханалар. Төртіншіден, әрбір аудандардағы халық докторханаларының, жұмғоша емдеу докторханаларының мәлім бөлігін, мәлім бір жаңа құрылысын лагер ғып жасаған. Оған енді лагерде ауырғандарды, ескі ауруы бар қарттарды, лагерге кірген соңғы лагерге кіргеннен соң жаңа шарт жағдай нашарлап кетеді ғой, әртүрлі қысымнан, азаптаулардан кейін. Сондай ауруларды арнайы қамаған докторхананың мәлім бөлігіндегі лагерлері болған. Жұқпалы аурулар лагері болған. Мысалы, бір бөлмеде 50-60 адамды бірақ қамағандықтан ода әртүрлі ауру болады, жұқпалы аурулар тараған, оларды айырым қамаған. Және жындықханалар болған. Мысалы, нерв ауруларын қамайтын лагерлер. Ол Қытайдағы осы болып жатқан уақиғаларға, қысымға шыдамай, жүйке тозғандар және әртүрлі азаптаулардан соң лагердің ішінде рухани ауытқуға шалдыққандар, сондай адамдар арнайы қамалатын орын болған. Жетінші, мына кейіннен іске қосылған құлдық зауыттар. Яғни біздің мынау бүкіл әлемге тарап жатқан арзан тауарлар тігетін киім фабрикасы, мысалы сол лагерлердің ішінде қазір жалпы беттік іске асты деуге болады. Мысалы қолғап тігу, доп тігу, кәмпиттің жылтыр қағаздарын өндіру сияқты нақты фактісін басынан өткізген біздің тірі куәгерлеріміз бар. Тіпті кейбір
Kula zattarda da, so zavottarda arnayı olsa jergilikti kalıptarda, uyğurlarda, kazaklarda soğan mäjbirli eğmekke salu, arzan eğmekke ağı berip kuldanu. Şındığında atalmış lagerler kança türlü kasıp talda mümkündügü bar degen atpen, misal öner bilimge üretu, kasıpke bağlu, onun bäri şındığında kuldık zavottarga bolaşak kuldardı dayındau deyip esepteyimiz. 8-ci kadrlarda kamaytın lagerler bolgan. Ol köbinesi ar bir audandagı hükümet kadrlarının jaŋa bilim asıratın, sayasi bilim tälim tärbiye beretin partiya mekteplerine орнашкан экен. 9-чы бир маңызды бир класстар болган, ал оюн сабак менен айналысатын, ән айтып би билей алатын өнөргө жакын жаштарды жаңагы жогордан текшерүү келгенде, немесе чет элден зерттеүчүлөр барган кезде, журналисттер барган кезде алем халкына лагерди жакшы жагына көрсөтүү үчүн, бакытты кып көрсөтүү үчүн казактарды соган жалган коюлумдар уюмдаштырылатын өнөрлү адамдардан куралган класс болгон. Мине лагерлер осындай 9 түргө бөлүүгө болот экен. Энди лагердеги адамдардын биздин лагер куагерлеримиздин денсаулугун куруп кетүүнүн себеби ондагы ачтык карнынын тоймауы, туруш тамактын болмауы, тузсуз тамак береди, шөп шалаң жегизеди мисалы. Өнүнгөн буттас жалаң түрменин формасын гана кийеди. Аяктарына Кытайдын дәстүрлү аяк кийими шүпөректен, табаны шүпөректен сырып жасалынган кара шакай шүпөрөк аяк кийим кийгизет. Бул миндеттүү түрдө адамдардын табигый түрдө денсаулугу, жаңагы табанынан өткөн суук бүкүл адамдын организмин куртады. Осы системалы жүйөлүү түрдө жоспарланган. Бунун ичинде эң соракысы адамдардын өзүнүн денесинен чыгатын нажиске улау тактикасы. Ягъни бир лагердин ичинде 50-60 адам болсо, бир дарет челегин коюу аркылуу, сол дарет челегинде узак убакыт, 1 жыл жүрүү деген энди өзүң ойлоңуз. Денеңизди, сөзсүз денсаулугуңузду билдиретин нерсе. Узак убакыттык жаңагы азаптал жол барысы орундук, онун ичинде суузундан, онун баарын азыр лагер куагерлерибиз кыскада нуска гана айтатын болот, мен өзүм кыска-кыска айтызамын. 20 адам жүрөт. Одан кийин уйкусуздук менен кыйналып, бирин-бири бакылау, 24 саат бою жаңагы күчтүү жарыктарды колдонуу камерада, онун баары лагерден чыккан адамдардын баарынын көзүнүн жанарын элсиреткен, азыр баарлыгынын көз көрүү кубаты өтө начар. Жана 4 бурчта камера коюлган, адамдарга психологиялык зарды жаңагы кысым туудурган, осунун аркасында адамдар өтө көп зардап чегип, азыр биздин лагер куагерлерибиз өтө жаңагы денсаулыгынан айырылды деуге болады. Onun en негизги адамдардын денсаулугун куртуудагы жана бир себеп бул лагерлердин баарлыгы сиздер Кытайдан келген агайындар билесиздер. Лагер эски сот, эски мектеп, эски доктурхананын баарлыгы лагер болуп ачылды. Себеби соңку жылдарда Шинжаңда жаңага Шинжаңга көмөк берүү, аталмыш батыс өңүрдү ашуу деген сылтау менен Кытайдын ички саудалык топтору, алпауыттары ар өлкөдөн кеп Шинжаңга, ар ауданга көмөк берди, жаңа мектеп, доктурхана салып берди. Бирок сонун эсесине сол өңүрдүн кен орундарын ашууга болот, байлык көздөрүн, көркөм саякат орундарын, жаңагы көркөм жайлоолордун биздин ээси болуп чыга келди. Осы тастанды курулуштар сыз, ары сол кезде адам сыймагандыктан, үстүнө камагандыктан, семонт жаңагы ремонт жүрүп жаткандыктан жана эсик терезеси караңгыланып, темир торлор менен капталып, жылдар бою күн көзүн көрө алмайтындыктан алар баарынша осы биздин денсаулугун курутту адамдардын жана ага белгисиз дары өкүлдөр иштетилди. Осынын кесирине азыр бизде ар ауданда шет аймактардан жаңагы соңку жылдары анау лагерь эски лагерлердин баарлыгы осы Казакстанда жакындары, туустары издеп осы неше жылдан бери күрөштүн аркасында лагерлер жаптык деген атак менен азыр баарлык аудандарда 10,000-20,000 сыятын жаңа үлкен түрмөлөр бой көтөрдү. Баарлыктарыңыз сурастырсаңыздар болот. Баарлык ауданын тауга жакын районунда шет аймактарында алып түрмөлөр бой көтөрдү. Жаңагы кулдук заводтор сонун ичинде болуу мүмкүн. Жаңа сотталып кеткен казактардын баарын солай жөткөдү. Осындай болуп эсептегенде бизде Сайрагулдун жаңагы неси боюнча маалымат боюнча биз бир лагерде 2000 адам бар деп эсептесек, бир ауданда 10 неше лагер болгон, көп болгонда, мисалы Кулжанын өзүндө 14 лагер болгон. Ал аз болгонда 4-те 5 лагер болгон. Бир лагерде 2000 адам десек, онун канчасы казак, канчасы уйгур, ол статистиканы биз мүлдөм ала алмайбыз, бирок бизде 8 аудан канча кала бар, сол боюнча эсептегенде калай болмасын бизде сол кездерде 200 000-300 000 казак камалган болуу мүмкүн деген жаңагы болжам бар.
Енді лагерлер туралы, Құлжаның лагерінің өзінде 10 лагер болған. Мысалы, мен қысқа-қысқа аттарын атап өтейін Құлжа туралы. Өткені менің сөзім дәлелді болу үшін сіздер өздеріңіздер тұрған ауданда қандай-қандай лагерлер болды, сол туралы көп адам ойлана бермейді. Мысалы, Құлжада Хуагошан деген лагер болған, Боз түрмесі деп қояды. Еңаят түрмесі, Жаупиджуусин болған, үшінші Санфиян болған. Мысалы, ол Содырхананың бөлімшесін лагер қып жасаған. Ол қазір ашық лагер екен. Өйткені Құлжа бойынша 30 мың адам қамалған деген мәлімет бар. Қазір сол жаңағы Сен-Фиюэнді 300 адам ғана өнер үйреніп жаңағы кәсіпке баулу бойынша бар деп, солардың су жаңа архиві жасалғанда жаңағы 30 мың адамның архиві бірақ күйдіріліп жоқ болынған. Сонда жаңағы 300 адамның ғана адамда жаңағы адам ғана бар Сен-Фиюэн деген ашық лагермен және жаңағы үлкен лагерлер сотта адамдарды топтық соттаған сол лагерлер ғана сақталған, қалғандары негізінен жабылған. Одан кейін төртіншісі жаңағы нерв аурулар докторханасы бар, Ямачаң бар, мысалы Құлжада кендір зауат, ол кейін партия мектебі өзгерген екен. Денчаң бар, төк зауат бар, Саймау шешау бар Құлжадағы, ол да лагер болып өзгерген. Қазанчы деген Шоуңтиди қолөнер орталық базасы, бұл негізінен кадрлардың әскери формасын тігетін жаңағы мәжбүрлі еңбектің базасы болған. Бейсампо деген ең атақты лагер болған мысалы Құлжадағы, ол өте қорқынышты болған. Ол 2018 жыл 27-ші күні жаңадан іске қосылған екен. Лаусанжуң дейді, ескі орта, және Тхажиңдадыдың ішінде де лагер болған, Найниучанда да лагер болған сиыр фермасында, Арфаянда да лагер, мені өстіп Құлжада 13 жерде лагер болған екен. Енді ең негізгі тақырыбымды айтайын, мен әйелдер құқығы және әйелдерге жасатын қорлық зомбылық туралы. Бұл туралы айтатын болсақ, және бір халық бір халықты өзіне сіңіріп жаңағы алу үшін алдымен сол халықтың нәзік жандыларына, әйелдеріне шабуыл жасалады. Мысалы, қыз алып қыз берісу керек, ұрпақ жаңарту керек, гендік өзгерістер жасау керек. Ал біз қазақ халқы дәстүрлі наным сенім, дәстүрлі отбасылық тәрбиені негіз еткен халық болғандықтан, осы әйелдерді алдымен лагерлерге қамап, оларды көнгіш көмпіс ис алмас Қытайлармен, кез келген Қытай ұлтымен үйлене беретін дәрежеге жеткізу үшін осы әйелдердің басынан өткен қорлық зомбылықтары туралы, мысалы лагердің неше түрлі жаңағы шетелдік ақпаратта да сұхбаттары болды, көрдіңіздер. Сайра Гүлсалтбай айтты бұл туралы, Гүлзира Әуелхан айтты, Тұрсынай Зияудин айтты, Рахима Сембай мына осы жерде отыр, Дина Нұрдыбай отыр осы жерде, Қайша Ақан, Бақытгүл қатарлы біздің лагер куәгерлеріміздің сұхбаттары біздің каналда шықты. Бұның ішінде енді айта кететін, енді ұлы сөздің ұяттығы жоқ, осының ішінде ең сорақысы әйелдерге жасалатын не, әрбір лагердің ішінде бір тұтас жалпы беттік қақпаға жақындау жерден, ауашалау жерде орналасқан Вэньсиньфаң деген бір үй болады екен. Вэньсиньфаңның қазақша аудармасы мейірімге, махаббатқа толы үй деген сөз екен. Ол ер әйелдің кездесетін бөлмесі екен, жалпы беттік бар екен. Яғни ері лагерде болса әйелін шақыртады, әйелі лагерде болса ерін шақыртады да кәдімгі тұрттан сақтану дәрісін беріп кезіктіреді. Бұл шындығында былай қарасаңыз қазақтардың бұл жаңағы масқаралық, қазақтарды масқаралау және кәдімгідей адамдардың мына отбасылық несіне соғанақтық жасау, адамдық құқығын таптау, бұл былай қарағанда өте қорқынышты жағдай. Шындығында оны қарасаңыздар, ол түнде әйелдерді қорлайтын, зорлайтын сондай орталық болған. Мысалы Гүлзира Әуелхан сонда 6 ай бойы тазалықшы болып жұмыс істедім деп ақпаратта не берді, ақпарат жаңағы куәгерліктен өтті. Ал енді жаңағы әйелдерді қорлау зорлау туралы, жаңағында үйдің болуының өзі сол лагерде әйелдерді қорлау зорлау адамдық құқығын таптаудың нақты дәлелі деп айтуға болады. Енді лагерге кірген әйелдерге жаңағы мысалы кіре салған кезде құрсағында барларды жасанып түсік жасатқан зорлық мәжбүрлі түрде, одан кейін біртұтас денсаулығын тексертіп туыттан сақтану сақинасын біртұтас салғызған. Бұның өзі үлкен дүниелерді, көп дүниелерді аңғартады. Осындай жаңағы неше түрлі
азапта олардан кейін біздің лагерь куәгерлерінің жағдайы әзір көп деген неше түрлі ұмытшақтық, жұқпалы аурулар, адамдардың қуат әлсіреуі, жүйке аурулары сияқты көп деген ауру азабын арқалауда. Енді соңғы сөз, мынау біздің әлі де жақындарынан хабар ала алмай отырған біздің ата жұрттың группаларында, арыз топтарында әлі 500-ге жақын адам бар зардап шегушілерден. Соңғы мәліметтер Шинжаңда тап қазіргі сәтте не болып жатыр деген сұрақ туралы біз жауап бере кетсек, мысалы осы 5 жылдан бергі күрестің нәтижесі не болып жатыр дегенде, қазір Чыңду айланып келіп жатыр, бірақ ол кісі келген кісілердің көбі ақпарат беруге келіспейді, өйткені ол жақта көп деген туыстарын барымталап отыр. Және қасақана кейбір осы жақта арызданған кісілердің Қытайға қарсы осындай күрескен адамдардың туысын әдейі қасақана жібермей отыр. Және келіп Чыңду айланып келудің өзі мол қаражатты талап етеді. Сондықтан бұл да қазаққа жасалған үлкен қысым деп есептеуге болады. Бір бөлім өңірлерде паспортын бермей отыр, бір бөлім өңірлерді беріп жатыр. Вирус кезінде де мысалы лагерлер тоқтады, лагерлер жабылды дегенменен кейбір аудандарда мысалы карантиндеуді сылтау етіп ол жерлерде жаңағы жастарды қамаған, көптеген жастарды карантин деген сылтаумен, оның ішінде ол кәдімгі лагерлерден айырмашылығы телефон интернет істете алады, бірақ еркіндік жоқ, тамағы жайсыз, үш уақ белгісіз дәрекүлді сол төбесінде қарап тұрып салып бұларға тәжірибе сынақ жасалған. Мысалы Шапшалда сондай лагердің сынақ жасайтын алаңдары болған, олар аз дегенде ол жерде 6 ай 5 ал жатып шыққан бізде фактілер бар. Сонда ол вирус сылтау етіп те осы лагердің жаңаша бір жаңа бір түрін жасаған деуге болады. Қысқасы жалпы осындай мен лагерлер туралы айттым. Енді лагерь куәгерлері қысқада нұсқа өзінің тақырып бойынша қысқа-қысқа мәлімет бере салсын, одан кейін мынау арызданушы кісілердің мәліметін тыңдайтын боласыздар.